Ассалаумағалейкум. Мен Жаңаөзен қаласындағы нөмірі 8-ші орта мектептің дене тәрбиесі пәнінің мұғалімімін. Осы мектепте мен 9-шы, 10-шы, 11-ші сыныптарға дене тәрбиесін сабақ өтемін. Сонымен бірлікте үйірмені алып барамын, ауыр атлетика үйірмесін. Ауыр атлетика үйірмесі 1996 жылы осы біздің Жаңаөзен қаласында мен өзім аштым. Құрал-жабдықтармен, бірінші өз құрал-жабдықтармен, кейін әкімшілік, өзен мұнай-газ басшылары көмектесіп, қазіргі заманға сай заманауи құрал-жабдықтармен қамтылған үйірмеге біздің мектептің оқушылары келеді, сабақтан тыс уақытында. Сосын қаламыздағы Рақат 3, Рақат 4 шағын аудандарына келеді, Теңге кентінен келеді. Осы мектептің оқушысы 2009 жылы Төлеуов Қалымбек деген әлемде Тайланд қаласында әлем чемпионатында 3-ші орын алды. Қазіргі уақытта Қазақстан чемпиондары, Қазақстан жүлдегерлері де бар. Біз мына залда әртүрлі суреттермен безендіріп неғылған атақты ауыр атлетиканың чемпиондары, баяғы Совет одағының, қазіргі Қазақстанның чемпиондары Илья Ильин, жерде Қазақстан әлем чемпионы Жасұлан Қадырбаев, Илья Ильин 17 жасында әлем чемпионы болған, тарихталады. Жерде балдарға жаңа теориялық нелермен, сосын мына атақты спортшылардың қалай тренировка жасап жатқан, солардың жарыстарға қалай қатысқандарын көрсететініне бейнетаспамен көрсетеміз арасында. Мынау сол бейнетаспалар атақты спортшылардың әлем чемпионы.